Бүгін кеңес одағының батыры, жазушы, екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері, әскери қолбасшы Бауыржан Момышұлының туғанына 110 жыл толды. Атаңызға айналған жерлесіміздің айтулы мерейтойы бұған дейін Жамбыл жерінде кең көлемде аталып өткен болатын. Тау тұлға туралы арна тілшілері дайындаған сюжетті зер салыңыз. Қарақылды қақ жарған турашыл жан ел басына күн туып ат ауыздықпен су ішіп ер етігімен су кешкен кезде тоз тозы шыққан халықтың етек жеңін жиып мүддесін қорғаған қаһарман дара тұлға ол біздің мақтанышымыз ғасыр қаһарманы екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты қолбасшысы жазушы жерлесіміз Бауыржан Момышұлы ұлы отан соғысы жеңісінің 75 жылдығы аталып өткен биылғы жылы бір бойында бар асыл қасиетті ұғысқан тау тұлға 110 жасқа толып отыр батыр 1910 жылдың 24 желтоқсанда Жамбыл облысының Жуалы аудандағы Көлбастау ауылында қарапайым шаруа отбасында туған. Балалық шағының 13 жылын өзінің кіндік қаны тамған ауылында өткізіп, одан кейін кеңестік дәуіріндегі интернатта тәрбиеленді. Бүгінде аңызға айналған қолбасшы Бауыржан Момышұлының есімімен аталатын Жуалы ауданы орталығының тұрғыны Виктор Гончаров атақты жуалылық жерлесінің мінезіндегі интернационалдық бастаулар оның балалық шағында жатыр деп пайымдайды. Он приезжал сюда. Соғыстан кейін таңққа бөлінген шағында ол туған ауылына осы үйге үнемі келіп тұратын. 70-ші жылдардың ортасында Бауыржан туыстарына тағы да келді. Сонда мен алғаш рет Бауыржанмен таныстым. Оның біздің туыстарымыздай болып кеткенін талай рет естігенмін. Баукеңнің үйімізде болғаны біз үшін үлкен қуаныш болды. Ол кезде әкем де шешем де тірі болатын. Ал оны тәрбиелеген ата-әжем бұрынырақта өмірден өткен. Бауыржан соғыс туралы көп айтатын. Балалық шағын мектепке бірге барған ағам Василий жайлы жылы лебізбен әңгімелейтін. 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталысымен майор Панфиловтың басшылығымен Алматы маңында жаңадан жасақталған 316 атқыштар дивизиясының құрамында майданға аттанған жауынгер ерекше ерлігімен көзге түседі. Баукеннің немересі Бекет Момынқұлов даңқты қолбасшы тек әскери өнерімен ғана емес, бойында бар асыл қасиеттермен талайды таңдандырғандығын айтады. Әскери жағынан әскери, философия десең философия, жазушы десең жазушы, батыр десең батыр, білмеймін енді, жан жақты дамыған адам. Бұл батырдың туған жері Жуалы аудандағы Бауыржан Момышұлы атындағы мемориалдық музей. Ғимарат 1990 жылы салынып, 1995 жылы салтанатты түрде ашылған. Бүгінде мұндағы 2280 экспонаттың 1143-і экспозицияда тұр. Немесе төте жазумен жазылып отырған екен, араб тілінде жазу себебі Бауыржан атамыздың карталар жау қол әскеріне қоршауда қалған кезде жау әскерінің қолына тиген жағдайда жау әскері оқып білмес үшін батыр атамыз арнайы араб тілінде жазып отырған екен. Батыр атамыздың тамақтанған кеселерін, ағаш кесені Бауыржан атамыз өте қатты қадірлеген, қазақ ұлтының ұлттық ою орнаментіне жасалғандықтан батыр атамыз бұнымен тек қана ағарған тамақтар ішкен және өзімен бірге түрлі саяхаттарға алып шығып отырған екен. Батыр атамыз көзі тірісінде бұл үйірінің зерттелмеген, Бауыржан атамыз өмірден өткен соң зерттелген жеті қат аспан, жеті қат жерді бейнелейтіндігі, қазақ ұлттық ою орнаментіндегі ең жоғарғы дәрежедегі ою орнамент екендігін арнайы ою танушы ғалымдар зерттеп дәлелдеп шыққан екен. Бауыржан Момышұлының әділет қашанда жеңеді, ол кешіксе де келмей қоймайды деген сөзі шындыққа айналып, 1990 жылы туғанына 80 жыл толуына орай кеңес одағы батыры жоғарғы атағы берілді. Сондай ақ соғыс жылдарында 1942 жылы 6 маусымда Қызылту орденімен, 1944 жылы 6 маусымда Мәскеуді қорғаған үшін медалімен, 1945 жылы шілдеде 1-ші дәрежелі отан соғысы құрмет белгісі ордендерімен, Қызыл жұлдыз орденімен екі рет марапатталды. Бұдан өзге соғыс жылдарынан кейін 1970 жылы еңбек қызыл ту орденімен, құрмет белгісі орденімен марапатталып, 2000 жылы ғасыр адамы деп танылды. Бауыржан Момышұлы 1982 жылы 10 маусымда Алматы қаласында қайтыс болды. Бірақ бүгінгі ұрпақтың жадында батырдың аты аңызға айналды. Ерлігі тарих беттеріне өшпес із қалдырды. Нұрдәулет Асан, Парида Сейілханқызы, 77 News.